Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер, менің есімім Гүлназ. Бүгінгі сабағымызда сіздермен осындай жүрекше тәріздес шайнектің астына қоятын прихватка тоқып беренетін боламыз. Бұны прихватка деп атайды, подставка, салфетка арқалай атай береді. Осындай зат тоқитын боламыз. Бүгін сіздермен ек түсті жіппен тоқылуын көрсететін боламын. Бұны бір түсті жіппен тоқсаңыздар да болады. Және де хлопковый жіптен тоқсаңыздар да болады, акриловый жіптен тоқсаңыздар да болады. Қолдарыңызда қандай жіп бар, сонымен тоқи бересіздер. Осы прихватканы тоқу үшін біздерге ек түсті жіп қажет болады. Мен акриловый жіптен тоқитын боламын бүгін сіздермен. 100% акрил, мынау бізде иранский акрил, мынау детская новинка, екеуде 100% акрил бірақ. Және екінші номерлі крючок, және де қайшы қажет болады. Бар болғаны жарты сағатта осындай әдемі прихватка тоқып үйренеміз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Достар, видеоны қарамас бұрын каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен 4 воздушный петля тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт. Енді бірінші воздушный петля крючогымыз кіргіземіз да. Шипті ілеміз. Петляны өткіземіз. Неге бізде осындай дөңгелекше пайда болады. Осы дөңгелекшенің ішіне 3 воздушный петля тоқимыз. Енді дөңгелекшенің ішіне столбик снакетім тоқимыз. Тағы столбик снакетім тоқимыз. На 3 воздушный петля 1 столбик с накидом-то алмастырады бізде. Онан кейін 2 воздушный петля. Онан кейін тағы 3 столбик с накидом-то қоймыз. 1 2 3 2 воздушные петля. Ноги тогда 3 столбик с накидом. 1 2 3 2 воздушные петля. Тағыда 3 столбик с накидом тоқимыз. 1 2 3 2 воздушный петля. Енді 3-ші воздушный петлямен біріктіріп, қатарды аяқтайтын боламыз. 100 бек снайкерім тоқылу мен каналымда бар, сілтемесін төменге қалдырамын. Арқарай екінші қатар тоқымыз. Біріктіру арқылы мұны осы 2 воздушный петляға тоқылған жерге келуіміз қажет. Яғни біздер бір рет біріктіреміз. 2 рет біріктіреміз. Екінші рет біріктіреміз, онан кейін үшінші рет осылай біріктіріп аламыз. 3 воздушный петля тоқимыз, онан кейін
2 столбик знакидан тоқимыз. 3 воздушный петля бізде 1 столбик знакидан далмастырады, сонымен бізде 3 столбик знакидан болды. Енді 2 воздушный петля осы жерге тағды 3 столбик знакидан тоқимыз. Онан кейін бір воздушный петля, келесі үш столбик знакидан тоқимыз. Екі воздушный петля, үш столбик знакидан. Бір воздушный петля, онан кейін мына жерге тоқимыз. Алдын қатарда 3 столбиктен кейін 2 воздушный петля. Сол 2 воздушный петляға біздер 3 столбик знакидым. 2 воздушный петля, сонан кейін 3 столбик знакидым тоқимыз. 2 воздушный петля, осы жерге 3 столбик знакидым. Онан кейін бір столбик знакидым. Онан кейін үш столбик знакидым. Бір воздушный петля. Кешіріңіз, екі воздушный петля. Үш столбик знакидым. Үш столбик знакидым. Бір воздушный петля. Үшінші петлямен біріктіріп, қатарда аяқтаймыз. Осылай. Онан кейін үшінші қатар тоқимыз. Үшінші қатар тоқу үшін біз мына жерге келуіміз қажет. Яғни біріктіру арқылы. Бір, екі, үшіншісінде ұшы мына жерге келеміз. Үш воздушный петля. Үш воздушный петля бізде бір столбик знакидымды алмастырады. Онан кейін 2 столбик знакидым, 2 воздушный петля, онан кейін 3 столбик знакидым. Бір воздушный петля, значитке 3 столбик знакидым тоқимыз. Онан кейін бір воздушный петля, мына шетке 3 столбик знакидым, 2 воздушный петля, 3 столбик знакидым тоқимыз. Онан кейін бір воздушный петля, 3 столбик знакидым, солай-солай тоқимыз. Бір воздушный петля, онан кейін 3 столбик знакидым, 2 воздушный петля, 3 столбик знакидым, солайынан тоқып шығамыз қатарда аяқтап. Өзіміз тоқып шығайық.
3-ші воздушный петлямен біріктіріп, қатарда аяқтадым. Енді біздер мына уголокқа келуіміз қажет. Ол үшін біріктіру арқылы осы жерге келеміз. Тағы да 3 воздушный петля. Келесі қатар бізде 4-ші қатарды оқимыз. Столбик снакетім. Тағы да столбик снакетім. 2 воздушный петля. 3 столбик снакетім. 1. 2. 3. 1 воздушный петля. На шетке 3 столбик снакетім тоқимыз. 2. 1 воздушный петля, келесі мына жерге 3 столбик снакетін тоқимыз. Одан кейін 1 воздушный петля, келесі мына жерге 3 столбик снакетім, 2 воздушный петля, 3 столбик снакетін тоқимыз. 3 столбик снакетом, 2 воздушные петля, 3 столбик снакетом тоқимыз. Бір воздушный петля соласына арқарай тоқи береміз. Өзіміз тоқып шайық қатарды аяқтап. Үшінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарды аяқтаймыз. Енді мына шетке дейін біз біріктіру арқылы келеміз. Осы шетке дейін біріктіреміз. Осылайша біріктіреміз. Әр петляға біріктіру арқылы неке осы жерге келеміз. Үш столбиктің мына ең соңғы столбигіне. Енді 5 воздушный петля. 3, 4, 5. Келесі столбиктің петлясына біріктіреміз. Сондай арқа пайда болады. Осы арқаға 11 столбик снакетім тоқимыз. Бірінші 3 воздушный петля. Бұл бізде 1 столбик снакетімді алмастырады. Бұны біз мына шетке біріктіреміз. Айналдырамыз осылай. Енді арқаның ішіне 10 столбик снакетім тоқимыз. Мынау бізде 3 воздушный петля 11-ші столбик снакетімді алмастырады. Мынау арқаның ішіне 10 столбик снакетім тоқимыз. 10 столбик снакетім. Екеу. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 столбик снакетім. Енді мына шетке біріктіреміз.
Тремс. Еще воздушная петля. Еще воздушная петля на значит кипер тремс. Айналдрамс. Первая воздушная петля. Первая воздушная петля. Енді на столбикті, на петлян тастаймыз. Өйткені на 3 воздушная петля, осы бірінші петляға жүреді. Мұнан кейін екінші петлядан бастап, столбик знакидым тоқаймыз. Бір воздушная петля. Келесі петляға столбик знакидым. Бір воздушная петля. Келесі столбикке бір столбик знакидым. Воздушная петля. Келесі петля столбик знакидым. Воздушная петля. Яғни бізде осы на жерде 11 столбик знакидым болу қажет. Келесі петля столбик знакидым. Воздушная петля. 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 Неге бізде үш воздушная петля. Соған да столбик знакидым тоқаймыз. Неге осы жерде 11 столбик знакидым бар. Енді нашитке біріктіреміз да 3 воздушная петля тоқаймыз. 2, 3. Енді нашитке біріктіреміз. Айналдырамыз. 2 воздушная петля тоқаймыз. Бірінші столбикке тоқмаймыз, өйткені мына 3 воздушная петля бізде бірінші столбикке жүреді. Келесі столбиктен бастап тоқаймыз. Мінекей. Келесі петлядан бастап тоқаймыз, яғни 2 воздушная петля. Келесі петляға столбик знакидым. 2 воздушная петля. Мінекей осылайша мына шетке дейін тоқып шығамыз. Бір столбик знакидым, 2 воздушная петля. Бір столбик знакидым, 2 воздушная петля. Солайша тоқып шығайық мына шетке дейін. Барлығы 11 столбик знакидым болу қажет. Мінекей мен тоқып алдым. Енді біріктіреміз мына шетте. Енді біздер жүрекшенің мына жағындағыдай, мына жағына да тоқуымыз қажет. Ол үшін біздер мына шетке дейін біріктіреміз. Біріктіріп осы шеткеден келуіміз қажет. Әр петляға біріктіру арқылы келеміз. Осылайша енді тура мына жақтағыдай тоқимыз, яғни 5 воздушная петля. 3, 4, 5 мына петлямен біріктіреміз. Мінекей бізде арқа пайда болады. 3 воздушная петля. Мына шетке біріктіреміз. Мұнан кейін айналдырамыз. Мына арқаға 10 столбик знакидым тоқимыз. Мына 3 воздушная петля бізде 11 столбик знакидымды алмастырады. Мінекей осылайша осы арқаға 10 столбик знакидым тоқимыз.
3 4 5 6 7 8 9 2 10 10 столбик. Енді мына шетке біріктіреміз. Біріктіремізді 3 воздушный петляда құйымыз. 2, 3. Енді мына шетке біріктіреміз. Мына шетке біріктіру қиындау, өйткені бұл жерге біріктіру көп болған. Екі, осылайша біріктіреміз. Айналдырамыз да бір воздушный петля тоқимыз. Мына бірінші петляны тоқымаймыз, өйткені мына үш воздушный петля осы петляға кетеді, жүреді. Әр қарай келесі петлядан бастап тоқимыз. Яғни мына жақтағыны қайталаймыз. Бір столбик снакедім, бір воздушный петля, бір столбик снакедім, бір воздушный петля. Солайша бізде 11 столбик снакедім болады. Мына шетке дейін өзіміз тоқып шығайық. Столбик снакедім, әр петля бір столбик снакедім, бір воздушный петля тоқимыз. Мына шетте бізде 3 воздушный петля, осы 3 воздушный петляны тоқудан кетпеңіздер. Өйткені бізде бұл 11-ші столбик снакедімді алмастырады. Мінекі тоқып алдық, енді мына шетпен біріктіреміз да 3 воздушный петля тоқимыз. Мына шетпен біріктіреміз. Айналдырамыз да 2 воздушный петля тоқимыз. Бірінші петляны тоқымаймыз, келесі петлядан бастап столбик снакедім тоқимыз. Столбик снакедім, 2 воздушный петля, столбик снакедім. Солайша ең соңғы петляға дейін тоқып шығамыз. Яғни бізде 11 столбик снакедім, 2 воздушный петля болады. Әр столбикті 2 воздушный петля бөліп тұрады. Осылайша тоқиымыз. Мұны тез көрсетіп атым, өйткені мына жақта тура осылай тоққан болатынбыз. Соны қайталап жатырмыз тек. 2 воздушный петля, столбик снакедім. Столбик снакедім. 2 воздушный петля, столбик снакедім. Менің видео сабақтарымды қарап жүрген, тоқып жүрген қыздар столбик снакедім қалай тоқылатын, воздушный петляны қалай тоқылатын барлығын біледі деп ойлаймын. Сол үшін жай көрсетудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Мінекі ары қарай, мінекі ең соңында бізде 3 воздушный петля, осы петляға да біздер ең соңғы столбикті тоқимыз. Шетке біріктіреміз. Егер де бір түсіпті жіппен тоқып жатсаңыздар, ары қарай сол түсті жіппен тоқи бересіздер. Мен басқа түсті жіппен тоқиым, сондықтан түсті ауыстырып алдым жібімді. Ары қарай 3 воздушный петля тоқимыз. Бізде жүрекке кішкене ұқсады. Ары қарай
на петляға столбик с накидом тоқимыз. Келесі бізде 2 воздушный петля, осы 2 воздушный петляға 2 столбик с накидом тоқимыз. Екі столбик с накидом. Келесі 1 столбик с накидом. 2 воздушный петля, 2 столбик с накидом тоқимыз. Келесі петляға 1 столбик с накидом. Келесі бізде 2 воздушный петля, 2 воздушный петля, 2 столбик с накидом. Онан кейін 1 столбик с накидом. Онан кейін 2 столбик с накидом. Өйткені бұл жерде 2 воздушный петля бар. Онан кейін 1 столбик с накидом. Онан кейін 2 столбик с накидом. Онан кейін 1 столбик с накидом. Онан кейін 2 столбик с накидом. Онан кейін 1 столбик с накидом. Онан кейін 2 столбик с накидом. Бір столбик с накидом, 2 столбик с накидом. Онан кейін 1 столбик с накидом. Онан кейін 2 столбик с накидом. Бір столбик с накидом. 2 столбик с накидом. Онан кейін бізде 1 столбик с накидом мына жерде. Оған 1 столбик с накидом тоқимыз. Онан кейін 3 столбик с накидом. 3 столбик с накидомға 1 столбиктен 3 столбик с накидом тоқимыз. Онан кейін жерде 1 столбик тоқимыз. Онан кейін әр петляға 1 столбиктен тоқимыз. Мына шетке дейін әр петляға 1 столбиктен тоқып шығамыз. Бір столбик с накидымен тоқимыз. Әр петляға. Мінекей. Әр петляға бір столбиктен тоқимыз. Но бізде центрі, яғни ортасы, осы жерге 5 столбик тоқимыз. 5 столбик с накидом тоқимыз. 2, 3, 4, 5. Онан кейін мына жақтағын қайталаймыз. Мына шетке дейін, мына жағында қалай тоқыдық, мына жағына дейін тура солай тоқимыз. Петляны кетпеңіздер. Осылайша тоқып шығамыз. Бұл жағын қалай тоқылуын көрсетпей ақ қояйын. Өйткені мына жағында тоққанымызды осы жаққа да тоқимыз.
Нашитке без столбик тоқудым кетпеңіздер. Неке осылайша тоқып шығамыз. Нашит жағындағыны, нашанада тоқиымыз. Өзіміз тоқып шығайық нашитке дейін. Неке қатар тоқып алдық. Енді үшінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарда аяқтаймыз. Бір воздушный петля, келесі петляға столбик без некеде тоқиымыз. Келесі петляға столбик без некеде тоқиымыз. 4 воздушный петля, 3, 4, бірінші воздушный петляға крючогымызды кіргізіп, шептілемізді біріктіреміз, яғни пико жасаймыз. Келесі петляға столбик безіне кеді, келесі столбикке столбик безіне кеді, келесі петляға столбик безіне кеді. 4 воздушный петля. Бірінші петля крючогымызды кіргізіп, жептілемізді біріктіреміз. Яғни пико жасаймыз. Келесі петля столбик безіне кеді. Келесі петля столбик безіне кеді. Келесі петляға столбик безіне кеді. Тағы да 4 воздушный петля. 3, 4, 4 воздушный петля, бірінші петляға крючогымызды кіргіземізді, жіптіліп, біріктіреміз, пико, келесі петляға столбик безіне кеді, келесі петляға столбик безіне кеді, келесі петляға столбик безіне кеді. Шыпты қипті стау керек. Неке арқарай тағы пико тоқиымыз. 4 воздушный петля. Бірінші петля крючогымызды кіргізіп, шептілемізді біріктіреміз. Онан кейін дәл осылай тоқиымыз. Яғни столбик безіне кейді, столбик безіне кейді, столбик безіне кейді. Сонан кейін пико тоқиымыз. Не осылайша, мына шеткені тоқып шығамыз. Қасына дейін осылай тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Ортасына келген кезде 3 столбик безіне кеде тоқиымыз. 2, 3, одан кейін пико тоқиымыз. 3, 4, 2, 3, столбик безіне. Одан кейін тағы да 3 столбик безіне кеді тоқиымыз. Одан кейін пико тоқиымыз. Ары қарай мына жақта қалай тоқсақ, мына жағында да солай тоқиымыз. Мына шетке дейін тоқимыз. Осы жерге дейін өзіміз тоқып шығайық. Бірінші петлямен біріктіріп қатарды аяқтаймыз да. Шепті қиып тастаймыз. Енді шепті түйіп жасырып қоямыз. Өзіміз жасырып шығайық. Неге барлық жіптерін барлығын жасырып алдым? Нәтижесінде осындай прихватка тоқып шықтық. Достар, егер видеоның соңына дейін қарап, мастер-класс ұнаған болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Қандай да бір сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, комментарияға қалдырыңыздар. Және де достар, менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар, өйткені 100%-дің 98%-ы менің мастер-класстарымды подпискасыз көреді екен. Тек 2% ғана подпискамен көреді екен. Сондықтан менің еңбегімді бағалап, подписка жасауды ұмытпаңыздар.
Және менің каналымна қандай мастер-класстар көргілеріңіз келеді, сонда пікірге қалдыра кетіңіздер. Мүмкіндігінше сіздердің сұраған мастер-класстарыңызды түсіруге тырысатын боламын. Және де достар, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Жаңадан шығатын видео сабақтар жіберіп алмашын, қоңырау шалып басып қойыңыздар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.